Назарларыңызда әлеует бағдарламасы, армысыздар студияда Назымда Өтәлғызы. Қазақстанның Даму банкі жыл басынан 54,3 миллиард тенгенің жобаларын қаржыландырды. Қомақты қаражат 15 жобаға үлестірілді. Оның ішінде банктың құны 53,2 миллиард тенге болатын 7 жобасы бар, ал қалған 1,1 миллиард тенгесіне Қазақстан Даму банкі лизинг кеншілес компаниясы 8 лизингілік келісім жасаған. Бұл туралы банктың баспасөз қызметі хабарлайды. Қолдау тапқан жобалар қатарында Ақтөбе қаласындағы рельс арқалық зауыты, Қостанай қаласындағы сұрыпты прокат өндіру зауыты, үй құрылысы комбинаттарын құру бойынша лизингілік келісімдер, трансформаторлар өндіру зауытын жаңарту жұмыстары бар. Қазақстанда егіннің бітік шығуына байланысты Қырғызстанда бидай қымбаттамайды. Бұл туралы Қырғызстан премьер-министрі Жомарт Отарбаев мәлімдеді деп жазады BNews. Оның айтуынша, Қазақстанның бидай нарығындағы жағдайдың қолайлы болуы Қырғызстанға оң ықпал етеді. Бұдан бұрын Қазақстанның ауыл шаруашылығы министрлігі 2014 жылы ауа райының жақсы болуы орташадан жоғары деңгейде астық жинауға мүмкіндік беретінін хабарлаған болатын. Ресми мәлімет бойынша Қазақстандағы астықты ішкі тұтыну көлемі 6 миллион тонна. Бидайдың қалған бөлігі экспортқа кетеді. Ал 2013 жылы Қазақстан 18,9 миллион тонна көлемінде астық жинаған. Қазақстан, АҚШ, Канада, Австралия, Еуроодақ, Аргентина, Украина, Ресей, Қытай, Үндістан, Мысыр және Иран сияқты елдермен бірге 10 ірі астық тасымалдаушы мемлекеттің қатарына кіреді. Елімізде ғылымды қаржыландыру көлемі артады. 2050 жылға қарай салаға қойылатын қаржы көлемі жалпы ішкі өнімнен 3% құрамақ. Бұл туралы білім және ғылым министрі Аслан Сәрінжіпов мәлімдеді. Қазақстан 2050 стратегиясында межеленген мақсатқа сәйкес 2020 жылға қарай ғылымды дамытуға бөлінетін қаржыны жалпы ішкі өнімнен 2%, 2050 жылға қарай 3% арттыру көзделіп отыр. Ал қазір жалпы ішкі өнімдегі ғылымды дамытуға жұмсалған шығын көлемі 0,18% құрауда деп атап өтті ол. Дамыған мемлекеттерде бұл көрсеткіш әлдеқайда жоғары. Мәселен, Израильде 4,86%, Финляндияда 4,1%, Швецияда 3,75%, Жапонияда 3,42%, Кореяда 3,37% құрайды. Ғылыми жобаларды қаржыландыруға жеке сектордың қаржысын тартуда маңызды қадамдар жасалуда. Статистикаға сенсек, Қазақстандағы ғылыми зерттеулерге салынған инвестициялар ағыны 2013 жылы алдыңғы жылмен салыстырғанда 2,3% артты. 1-90-ның қорытындысы бойынша Нидерланд Қазақстанға құятын инвестиция ағынын азайтқан. Ұлттық банктің мәліметінше, 4-90-да Нидерландтан қазақ елі 728,1 миллион доллар тікелей инвестиция тартқан болатын. Ал осы жылдың 1-90-ында голландықтардың қаржысы 104,1 миллион долларға дейін төмендеген. Бұған дейін бұл ел шетелдік инвестиция бойынша бірінші орында болатын. Енді оның орнын АҚШ ығыстырды. Америка аталған мерзімде Қазақстан экономикасына 866,2 миллион доллар құйған. Екінші орында Канада 279,8 миллион доллар. Одан кейінгі орынға Франция жайғасыпты. Француздар Қазақстанға 218,3 миллион доллар шамасында тікелей инвестиция салған. Жамбыл облысында жұмыс іздегендердің 65% еңбекпен қамтылды. Жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасы бойынша Жамбыл облысында ағымдағы жылдың 6 айында 3913 адам бағдарламаға қатысуға ниет білдірген. Олардың 3756-мен әлеуметтік келісім шарт жасалған. Бұл туралы облыс әкімдігінің баспасөз қызметі хабарлайды. Келісім шарт жасаушылардың жоғарғы үлес салмағы Тараз қаласында 14,1% болса, ең төменгі көрсеткіш Мойынқұм ауданына 4,4%. Олардың ішінде жұмыссыздар саны 1824, өз-өзін еңбекпен қамтығандар 1932 адам. Сонымен қатар қатысушылардың 660-ы табысы аз адамдар болса, 101-і мүгедектер, ал жастардың үлесі 43,5%, яғни 1635 адам. Әзірге айтарымыз осы, хабарымызды әлеуметтік желілерден де бақылап пікір қоса отырыңыздар. Сондай-ақ бағдарламамызды 24kz сайтынан да көре аласыздар. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.